12 жасқа толған балаларға арналған. Арайлап атқан ақтарыңыз қуанышпен басталсын, қайырылтан көрермен, әрі сәттеріңіз көңіл күйге тек қана қуаныш бақыт сыйласын деген тілекпен Маңғыстау арнасының төрінде сәлем Маңғыстау ақпараттық сазды бағдарламасы көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын деп таңғы бағдарлама жағымды жаңалықтарды керемет кеңестерді тарту етуге дайын. Бүгін тамыздың 9-ы күн жұма, ендеше бағдарлама шымылдығын әсем әнмен түреміз, қабыл алыңыздар. Таң сайын төл арна шымылдығын ашатын сәлем Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Әр мезгілдің өзіндік тамақтану тәртібі болуы тиіс.
естідіңіз бе? Мамандар көктем мен қыста үнемі қолданатын тағамды жазда жеу қауіпті екенін айтады. Дұрыс тамақтану тек салмақ тастау үшін емес, денсаулық тұрақтылығын сақтау үшін өте пайдалы дүние. Диетолог мамандар дұрыс тамақтанған жағдайда ауыр дерттерге шалдығып қалу қауіпі туындамайтынын айтады. Иә, мәселен, көктемде ас мәзірінен макарон, ботқа мен етті шығармаған адамдар бұл затты жаз уақытында жемеуі тиіс. Өйткені, аптап ыстықта мұндай тамақтану жүрек ауруына әкеп соғуы мүмкін. Ал егер де жазда жаңбыр жауып күн суытса, ондай кезде сүт өнімдері мен суық 40-қабат сорпасын неғұрлым көп ішкен абзал. Тамақтанудың бұл түрі қан қысымын тұрақтандырып, ауа райының ауысуының жүрекке қатты әсер етпеуіне көмектеседі. Мамандар осындай кеңестерді айтады. Кезекті пайдалы таңғы асты айдары бізбен бірге болыңыздар. Қайырлы таң, Маңғыстау телеарнасының көрермендері. Бүгін мен аспаз Ақерке Қайратқызы. Бүгін сіздермен біз сұранысқа ие тауық етінен шұжықтар дайындайтын боламыз. 1 килограмм тартылған тауық етіне 300 грамм жуа қосатын боламыз. 70 грамм сұйық май, 2 чайник ложка паприка және тауық етіне арналған арнайы дәмдеуіштерді қосатын боламыз. Осы арнайы дәмдеуіштердің бәрін тауық етіне салып араластыратын боламыз. Біз манағы салмамызды арнайы аппаратымызға салдық. Енді шектен өткіземіз. Маған жұмыс жасауға ыңғайсыз болғандықтан перчатканы шешіп қоямыз. Шектің түбін байлап аламыз. Осылай. Мана шегімізді өткіздік. Енді осы шекті арнайы формаларға келтіріп жасайтын боламыз. Осындай арнайы таяқшалармен. Осындай әдемі шұжықтар жасайтын боламыз. Дайын болған шұжықтарымызды сарқырлап тұрған ыстық суға салып, астын өшіріп 7 минутқа қойып қоямыз. Себебі бұл тауық еті болғандықтан тез дайын болады. Дайын болған тауық етінен жасалған шұжықтарымызды қуырып алатын боламыз. Осылай әдемі сызық шығарып қуыратын боламыз. Араластырып тұрамыз, себебі жабысып қалуы мүмкін. Көрермендері, осымен біздің тауық етінен жасалған шұжықтарымыз дайын. Баршаңызға ас болсын. Арнамызға енді келіп қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Қытайдағы Синчун университетінің ғалымдары аптасына 3 немесе одан да көп бургер жеу демікпенің пайда болу арттырады дейді. Британиялық The Sun басылымының хабарлауынша зиянды тағамды жиі жеу басқа да аллергиялық аурулардың дамуына себепші болуы мүмкін. Олардың арасында аллергиялық ринит бар. Қытайлық мамандар фастфудты жиі жеген балалар мен жасөспірімдердің артық салмақ жинап семіздікке шалдығатын ескертеді. Бұған қоса ғалымдардың айтуынша майлы тағам демікпе кезінде тыныс жолдарының қабынуын күшейтеді. Нәрлі заттарға бай жеміс жидек пен көкөністі тұтынуды азайтады екен. Ал басқа да зиянды тағамдар, мәселен, газдалған сусынның ағзаға теріс әсері аса қатты байқалмаған. Фастфуд тағамдарды жегенше тағамды жеміс жидектерді көп жеген салауатты өмір салтын ұстаған дұрысырақ. Кезекті таңғы жаттығу бірге шынығайық.
Қайырлы таң, Маңғыстау телеарнасының көрермендері, сіздер мен Махуова Игерім бүгін таңғы жаттығуды бимен бастайтын боламыз. Менен қарап, мен қыздарым көмекшілеріме қарап, қайталасаңыздар болады, бидің ритм қалпы тез емес, және қатты да жай емес, сізге ыңғайлы түрде көрсететін боламыз. Бастаймыз. Soy como tú que te besabas a escondidas. Me muevo como una palmera con la brisa. Y ella que me baila y qué rica esta vida. Қатты да құрметті көрермендер, біздер таңғы бейімізді тамамдадық. Сіздерге ұнады деген үміттеміз. Әр таңымызды көтеріңгі көңілкеймен бастайық себебі. Біз таңымызды қалай атырсақ, солай жалғасады. Барлығына сәтті күн тіледім. Пока! Қайрат? Иә. Қалдырың қалай. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Әндерімді менің тыңдадың ба? Түнгерімді сенің ұрладың ба? Өзің тұсың жайға сесіндің, ойласың ба мені көзімдің? Жаралған жүрегім, әлі үшін білемі, шықай бір тілегім, не қалма, күсім күйем, сүшім сүйем, ләзет алғанда саң сен мені тағы да. Әкіп бір жүрек ұнайдым, Жан дене мені
жаралган жүрегим. Таңырлы болсын, таңғы бағдарлама өршімісін жалғастырады. Ақштағы Калифорнияның денсаулық департаменті жүргізген зерттеу нәтижесінде телефонмен ұйықтаудың басты қауіпі анықталды. Мамандардың айтуынша, телефонның адамға жақын орналасуы қатерлі ісік пен жүйке жүйелер ауруларына шалдықтыру мүмкін дейді. Ұялы телефондар ақпарат алмасу барысында төмен жиілікті радио сигналдарды пайдаланады. Олардың әсіресе мәлімет алмасу көзінде адам денсаулығында денсаулығы үшін өте зиянды екен. Әзірге телефонның ауруға нақты қалай әсер ететінін толықтай дәлелденген жоқ, алайда жүргізілген сансыз зерттеулер қауіптің орнында екенін көрсетті. Сол себепті мамандар адамдарға ұйықтар кезде ұялы телефонды өзінен алшақтауға кеңес береді. Бұған телефон өндірушілер де келісіп отыр. Олардың айтуынша, төмен жиілікті толқындар өте қауіпті болуы мүмкін. Иә, мамандар телефонды, гаджетті кемінде 5 мм қашықтықта ұстау керектігін айтуда. Оған қоса зерттеу нәтижесінде бұл төмен жиілікті толқындар үлкендерге қарағанда балаларға көбірек әсер етеді екен. Армар тақтағайын, бүгінгі бағдарлама балалар ауруларына арналмақ. Бұл аурулардың белгілері, емделу жолдары және алдын алу шаралары жөнінде бізге мәлімет беретін балалар дәрігері Перизат Қуатқызы. Қош келдіңіздер. Жалпы педиатрия айтатын болсақ, ересектер адамдарды терапевт емдейтін болса, балдарды педиатр дәрігер емдейді. Ол педиатрия жалпы нөлден бастап, яғни жаңа туылған баладан бастап, 18 жасқа дейінгі балалар болып есептеледі. Сол жасқа дейінгі балдарды қараймыз, қамтимыз. Және бұл жерде тек ауру емес, олардың дамуын, дұрыс жаңа туылғаннан бастап, өсуін, дамуын, салмақ қосуын деген сияқты бүгін жағындай сұрақтардың бәрін қамтиды педиатрия. Енді жалпы айтайтын болсақ, қазір бүткіл педиатрияның барлық ауруын қамтып айта алмаймыз. Бірақ сонда да енді ең маңызды деген қазіргі таңда актуалды деген сұрақтарға жауап берейік. Енді өзіңіз айта кеттіңіз, иә, актуалды деген тақырыптарға, сұрақтарға жауап берейік деп. Жалпы енді баланың туылуынан бастайықшы, ең маңызды не нәрсеге мән беру керек бала туылған кезде? Енді ең басында айтатын болсақ, ол жоспарлау, жүктілікті. Жүктілік кезіндегі өзі скрининг өткізген кезде әртүрлі ақаулар анықталса, оны міндетті түрде ескеру керек. Және туылған күннен бастап, енді роддомда жатқан кезде бала оны неонатолог дәрігер қарайды, бірақ анасы баласымен кезде больницадан шыққан кезде кейін бастап уже оны педиатр дәрігер қарайды. Енді бұл жерде айтатын болсақ, ең маңызды зат алғашқы 40 күн деп айтамыз, ол біздің қазақта бір сондай ұғым бар. Баланың дұрыс күтімі сол уақытта ең бірінші әртүрлі аурулар анықталып жатады осындай 40 күннің ішінде. Осыған мән беру керек, оның бала күтімі, шомылдыруы деген сияқты, жаңағы массаж деп жатамыз элементарына да. Сондай-сондай сұрақтардың қатты мән беру керек, себебі бұл баланың алдағы уақытта дамуына, өсуіне әсер етеді. Мысалы енді қазір сарысы шығып жатады дейміз, одан қақырық
болады, мысалы туылған балалар, сол жөнінде айтамын. Егер енді бұл бізде кейбір сұрақтар дұрыс емес қаралуда, мысалы жаңа шаранасын жұтып қойды деп айтады ғой. Оның шынында келген кезде бұл шарана емес, ешқандай бұл баланың өз анатомиялық ерекшеліктеріне байланысты. Мысалы күтіміне де байланысты бұл жерде, мысалы баланың ұйықтайтын бөлмесі ыссы болса, ылғалдығы төмен болса, шырыш қабатының ісініп жаңағыдай дыбыстар шығып пайда болады да, қырылдап сондай дыбыстар шығады. Оны дұрыс емес түсінеді ата-аналар, сосын оны тазалатқысы келеді, дәрігерлерге барып сұрауы мүмкін, тазалап беріңіз деп. Бұл туылғанда осылай туылды деп түсінеді. Ол физиологиялық норма, бұл жерде ешқандай патология іздеп қажет жоқ. Бұндай заттар көп, жаңағы баланың омырауын сығып жатады, дұрыс емес болып есептеледі бұл. Осыны толығырақ айта кетейікші, баланы, жаңа туылған баланы массаж жасаған кезде міндетті түрде осы нәрсе жасалып жатады. Массаж жасағанның өзінде өте көп қателіктер бар ғой. Маска көрсетеді дейміз, мойнынан тартады, қолынан тартады, аяғынан тартады деген сияқты. Бұл негізі өте қауіпті массаж болып есептеледі. Бұл жерде ешқандай баланың аяқ қолын тартып қажет жоқ, және бұл жерде жаңағы сіз айтқан емшегін сол баланың, ол баланың алдағы уақытта ешқандай жа қолтығының жағымсыз иіс шығуы мүмкін деген сияқты әртүрлі мифтер бар. Оның бәрі жоққа шығады, айтып жатамын бәріне, себебі ол болашақта баланың иіс шығуына ешқандай байланысты емес. Ол физиологиялық, яғни мамасын, анасын еміп жатқан баланың анасының қанында гормондар ойнайды ғой, гормондар өзгереді. Сол гормондардың өзгерісінен пайда болатын уақытша физиологиялық ұлғаю, ол жарып өзі кетеді. Оны емдеп, сығып, ештеңе жасап қажет жоқ. Оның өзі, егер соны қайталай беретін болса, яғни сығуды, бұл гормондарына да баланың кересерін тигізуі мүмкін бе? Гормондар емес, бұл сол моментте қабыну процесіне алып келуі мүмкін, себебі мастит деген болады кішкентай балдарда, себебі ана сығып жатқан кезде баланың инфекция түсіп кететін болса, ол іріңдеп кәдімгідей мастит пайда болуы мүмкін балдарда. Өте қауіпті, әсіресе қыз балдарына. Егер мастит болатын болған жағдайда оны хирургиялық ем қолданатын болса, енді білесің, әйел адам болғасын болашақтағы ол әсер етуі мүмкін баланың денсаулығына. Ал енді сарысы жөнінде сарысы қазіргі таңда енді сарысы барлық балдарда бар. Ол сарысы негізі 14 күнге дейін қалыпты жағдай есептеледі, ол физиологиялық жағдай, себебі біздің баланың анасының жатырында жатқан баланың гемоглобині өте көп болады. Егер байқап көрсеңіз, кейде бір жас бір айға дейінгі қан тапсырған балдардың гемоглобиндері 190-200 болып жатады. Соны қорқып келеді ата аналар, мен баламның гемоглобині көп деп. Ол былай физиологиялық жағдай, жатырда жатқанда сондай көп болады, сосын бала туылғаннан кейін бір айға дейін ол түседі. Және осында қарайған жаңағы гемоглобин клеткалары былай айтқан кезде бұзылған кезде осындай сарымыз пайда болады да. Бұл жерде енді ешқандай ем қолданбайды, бірақ сарысының оның да өзінің мөлшері бар. Кейде шамадан тыс қатты сарғайып кетіп жатса, 14 күннен асып кетіп жатса, ол баланың миына әсер етуі мүмкін. Жалпы жүйке жүйесінің дамуына бір кесірін тиіп қалуы мүмкін. Яғни ұзақ уақыт сарысымен жүріп қалса дейсіз? Болмайды, иә. Енді мысалы қазір неше түрлі, жаңа өзіңіз айттыңыз, мифтер деп жатырсыз, иә, әңгімелер. Бала туылғаннан кейін жаңағы перзентханада алатын кейбір екпелердің кері әсерінен осы сарыс көбейіп кетіп жатады дегенді. Иә, ондай қорқыныш бар, себебі гепатит Б дейміз ғой. Гепатит Б-ға қарсы біз перзентханада міндетті түрде екпе алып жатамыз, бірақ бұл баланың сарғаюына ешқандай әсер етпейді. Себебі ол сізге өлтірілген дейміз ғой, өлтірілген вирус қана енгізіледі. Ол баланың сол туған кезінде бауырының ауруларына алып келуі мүмкін емес. Жаңағы айтқан сарысы ол бауырдың ауруымен ғана байланысты емес. Көп жағдайда ол физиология жайты қанмен байланысты зат қой. Дәл осы тұста сөзіңізді бөлейін, әкесі мен анасының қан топтарының кейде бір-біріне реакция беруінен де болады? Ондай болу, иә. Патологиялық сарылу дейміз ғой. Сары ол болады, жаңа айтқан 14 күнге дейін ол норма есептеледі. 3-4 күн мен 14 күннің арасында ол физиологиялық сару. Ал егер 3 күннен бұрын пайда болса, яғни туылған күннен бастап пайда болып жатса, жаңағындай резус конфликт деп жатамыз да. Әкесі мен анасының қан топтарының біреу плюс, біреу минус болып жатса, сондай конфликт алып келуі мүмкін. Және гемолитикалық анемия, не айтамыз,
сарсын айтамыз. Ол жаңдай әртүрлі қан ауруларынан да болуы мүмкін. Да, ол бірақ өте сирек кездесетін зат. Сол үшін ол жерде каждый әр жаңа сарғаюда бір патология іздеп қажет жоқ. Оны міндетті түрде учаскелік дәрігер барып жүреді, ол апта сайын қарайды. Сол кезде оны анықталады. Яғни сарс егер 15 күнге дейін болатын болса, одан қатты қорқып қажет жоқ, бірақ 15 күннен әрі қарай болатын болса, кішкене дәрігерге жүгіну керек. Қайырлы таң баршаңызға. Жұмыс барысында жанжал туындауы әбден мүмкін. Ұрыс керіспен еш нәрсе шешілмейтінін біле тұра, өзіміз сол ұрыстың ортасында жүреміз. Әрине, өзіңіздің пікіріңізді білдірген дұрысақ, дегенмен сіз өз ойыңызды қаншалықты дұрыс жеткізесіз. Сол маңызды. Иә, сонымен қатар жұмыс барысында ақталу үшін немесе көз қарасыңызды айту үшін қолдануға болмайтын сөздер бар. Соны біле жүріңіз. Есіңізде сақтаңыз. Онда менің шаруам жоқ. Кейде қолыңыз бос болмай, мен білмеймін, немесе онда менің шаруам жоқ деп зекіп құтылатын әдеттеріміз де бар. Я? Одан арылғаныңыз абзал, өйткені бұл сөздер арқылы топпен жұмыс жасай алмайтын адамдай әсер қалдырасыз. Біз әрқашан осылай жасайтынбыз. Жаңа нәрсеге бет бұруды үйрену керек. Бір жолмен жүре берсеңіз, ол жер тақырға айналатын сөзсіз. Сол секілді бір әдіспен жұмыс жасап, сіздің дамуыңызға кедергі келтіруі де мүмкін. Керісінше, әріптесіңізден оның жаңа идеясын, артықшылығын сұраңыз. Бір минут дегеніміз әрқашан жарты сағатқа созылуы мүмкін. Өзгенің уақытын бағаламау әділетсіздік болып көрінуі де мүмкін. Әріптесіңізге уақытыңыздың дәл бағасын беруге тырысыңыз. Жалпы әлеуметтік желілерге тәуелділік бұл жаңағы өмір талабына, жаңағы өтіп жатқан жаңағы заманға сай өзгерістердің бірі. Мәселен, біздің ата-анамыз жаңағы интернет жоқ, ол кезде мысалы кітаптарға әуес болатын еді, не болмаса қандай да бір басқа ақпараттық көздерге құлшынатын еді. Ал қазіргі жастар, не болмаса тіпті ересек адамдарда көбінесе байқайтын боламыз. Жаңағы қолынан жаңағы телефонын түсірмейді, не болмаса планшеттері бар, не болмаса ноутбук, тағы басқа ақпаратты көздер, тек соның арқасында, соның елегінде кете береді. Қазіргі ғалымдарда мынандай бір не бар? Ой бар. Цифровой слабоумие деп айтады. Демек, жаңағы цифрлық әлем дейміз ғой, цифровой сообщество, цифрлық әлем деп айтамыз. Егер де адам жаңағы берілген информацияларды өзінің ой сүзгісінен өткізе алмайтын болса, демек оның ойы болашақта жаңағы тек интернетте беріліп отырған қоқыс ақпаратқа толып кетеді. Соның ішінде мысалы қазір көптеп кездеседі бізде. 3 жасқа толған бала, не болмаса 5-тегі балалар жаңағы телефонын қолына түсірмейді. Бұл мүлдем дұрыс емес. Себебі біз жаңағы бала енді әркімнің жаңағы өмірдің талабы деп айтамыз, барлығымыз жұмыстамыз, уақытымыз болмайды балаға қарауға, не болмаса үйден отырып жұмыс жасаймыз деген сияқты. Балаға тек телефон бере салумен сонымен шектеліп отырамыз. Жалпы бұл дұрыс емес практика. Себебі жаңағы біз айтамыз, бала туғаннан бері 5 жасқа дейін оның миындағы нейрондар саны 3 миллиардтан астам нейрондар саны болады. Бұл дегеніміз не? Жаңағы баланың 1 жас пен 7 жас аралығындағы баланың ойы әр қайсы болып жатқан сырттағы құбылыстарға, не болмаса өзгерістерге мүлдем дайын, және соның барлығын қабылдай береді ішіне қарай. Губка тәрізді. Жаманды да, жақсыны да сіңіре береді. Одан қайта, мысалы, үлкен адамдар да оны деген өзінің ой сүзгісінен өткізбейді. Тек жаңағы пайда болып жатырған жаңағы TikTok деп айтамыз, Instagram деп айтамыз. Мысалы, ол жазылып қойғанда өзіңнің жаңағы парақшаларыңа байланысты емес. Арасында жарнамалар да кетіп жатырады. Осы саған пайдалы ақпарат ау деп тағы да Instagram сенің алдыңа тағы басқаларды да жіберіп отырады. Осылардың барлығы ертең жаңа кішкентай бала деп айтамыз. Кішкентай балада міндетті түрде тәуелділік пайда болады.
Ал бұл тәуелділікті жеңу үшін баланы ең алдымен жаңағы стресстік жағдайға түсіреміз. Мәселен, ата бірден мынадай шешімге келді атаны. Болды, енді баламызға жаңағыдай телефон бермейміз, интернетін шектетеміз, тек жаңағыдай кітап оқысын, басқасын оқысын дейміз. Бұл жағдайда бала кризистік жағдайға түседі жаңағы. Стресстік жағдай, дағдарыс деп айтамыз, балалық дағдарыс деп айтамыз. Бұл дегеніміз не? Бала өзінің жаңа ең басты ойыншығынан айырып тастады баланы. Бұл кезде жаңағы баланы ұстай алмаймыз, балада жаңағы қолға келмейді, айтуға келмейді, сөзге келмейді деген сияқты дәл бала осы жерден пайда болады. Және де көптеп бізде жаңағы балаға қосып беретін информация соның ішінде. Ол жаңағы мультиктер болсын, қысқа-қысқа роликтер болсын, солардың барлығының тәрбиелік мәні жоқ қазір. Ешқандай тәрбиелік мәні жоқ. Қарасаңыз, мысалы өзіңіздің балаңызда болса, бір күні бір отырып осы баланың не қарайды екенін қарайтын болсаңыздар, шашыңыз тік тұрады деп айтайын. Себебі жаңағы роликтер жаңағы баланы қорқытуы мүмкін, мысалы қорқынышты заттар көрсетеді, не болмаса, не істейді тағы да, жаман қасиеттерге үйретеді баланы, балағат сөздерге үйретеді баланы, тағысын тағы деген сияқты. Сол себептен осы жаңағы интернетке тәуелділікті кішкентай баладан бастап үйретуіміз керек. Осы профилактиканы кішкентай баладан жаңағы тәрбиелеуіміз керек. Ал мысалы үлкен адамдарда деп айтамыз. Не себептен үлкен адамдарда жаңағы интернетке тәуелділік пайда болады? Сөздің шынын айтқанда, көбінесе жаңағы тәуелділік қолы бос адамдарда болады. Ол шынымен де солай. Бұрында ондай болған емес. Себебі неге? Себебі адам 8 сағаттық жұмысын жасайды, заводта тұрады, жаңағы өзінің станогының алдында жұмысын жасайды. Келеді, жаңа тамағы бар, тағысын, тағысы бар, шаруасы бар, жаңа малы бар деген сияқты. Сонымен айналысып келіп, кәдімгіде кешке құлайды. Болды. Ал қазір адам ондай шаруаға жоқ. Біз не істейміз, жаңа біздің жұмысымыз да жаңа интернетке тәуелді болып бітті қазіргі жағдайда. Сол жаңағы интернет жұмыстан басталған интернет, жұмыстан басталған Инстаграм сол үйге келгелі бері созылады. Бала да оны көреді, ата-анасынан өнеге алып отырған бала міне дайын отырып жаңа интернетке тәуелділік деген осыдан пайда болады. Ал енді жаңа қалай алдын алуға болады деген жөнінде сөйлесетін болсақ. Жалпы біздің телефонымызда интернеттің уақытын есептейтін арнайы бұл функциялар бар. Әр апта сайын жаңа бірінші күн болсын, жетінші күн болсын шығарып тұрады. Осы аптада сен пәленше уақыт интернетте отырдың деген сияқты. Сол кезде жаңағы уақытты көргенде, мысалы, бір күндік уақытында кетіп қалуы мүмкін екен. 24 сағат, 28 сағат. Бұл деген сенің өміріңнің сенен бөлек кетіп жатқанының белгісі. Себебі сен дәл сол 28 сағат өмір сүрген жоқсың. Сенің өмірің сенің қасыңда өтіп жатты. Сен пайдалы ақпарат алған жоқсың ол жерден. Пайдалы бір өнеге алып жатқан жоқсың. Демек, бос уақыттың кетіп жатқаны, өміріңнің кетіп жатқаны. Сол себептен адам өзінің жаңа уақыт гигиенасы дейміз ғой. Өмір гигиенасы дейміз, ұйқы гигиенасы дейміз. Жалпы барлық адамның өмірде барлық жасайтын қарым-қатынасы болсын, кездесетін қандай да бір ситуациялар болсын, бұлардың барлығы жалпы гигиеналық және профилактикалық мәнге толу болу керек. Себебі, егер де, мысалы жаңа интернетке тәуелді болып кетсеңіз, ертең стресске де тәуелді боласыз сіз. Мысалы, сол телефоннан айырылып қалатын жағдайда, кәдімгідей стресске түсіп кететін боласыз. Ал егер де сіздің өміріңіз оған тәуелді болмаса, тек жаңағы пайдалы ақпарат көзі ретінде пайдаланатын болсаңыз, қайтадан жалғастырып кете бересіз деген сияқты. Барлығы адамның өзіне байланысты. Сіздердің көрермендеріңізді жаңа интернетті пайдаланудағы гигиенаға шақырам. Себебі ертеңгі жаңағы сіздің жасөспірім балаңыз болашақта осындай жаңағы дұрыс емес әуестіктерге бой бермеу үшін сіз өзіңіз дұрыс тәрбие көрсете білуіңіз керексіз. Я қымбатты көрермен, таң нұрлы болсын деген тілекпен біз сіздермен қоштасамыз, тек келесі аптаға дейін, дүйсенбіге дейін қоштасамыз. Қош сау болыңыздар.
Алтай менен Атыраудың арасы. Алталаштың улан байтақ даласы. Қазақстан бар қазақтың оуанасы. Астанамыз ағаштың бас қаласы. Жалындасын еркін елдің оу жастары. Бағын жансын бар қазақтың баласы. Қазақ едім, ғажап едім. Мен өзіңді жүрегіме сүйемін. Жерім менің, елім менің. Есімімді мақтан етіп жүремін. Есімімді мақтан етіп жүремін. Талай көрдік тауқыметін нәубетті. Тәуелсіздік таңы атты тәубеттін. Ырзығы мен қазыналы оу дәулеттін. Арта берсін әл ауқаты әулеттін. Әнім елді әлдилесін доу әр қашан. Сәні келді салтанат пен сәулеттін. Қазақ елі. Something.